In my lane fast, call it high speed. I've been Хей, сәлем, достар, сендермен Миколала. Мен бүгін атам Жигулисін алып, заттар алам. Жөндеуші айтты, не заттар алу керекін. Қазір мына атам Жигулименен мынандай заттар ал деді. Краска, и потом екі фарлар, төрт дөңгелек, и потом не деді? А, мотор, иә, мотор. Сатып алып, соны анақы жөндеушінің үйіне апарып болды. Қазір тез барып, мына жақта айтты жөндеуші, мына жақта магазин «Мир» дейтін жазылып, аты «Мир». Қазір е, мыналар әлі тұр ма, не? Ё-моё, ту, не істеймін ана мыналарды? Ақырын өтейікші, көре алмайтын сияқты мені. Опа, ақырын, ақырын, давай, давай. Ақырын өтейік. Уф, көрмей тұрсақ мені. Ақырын, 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 давай, давай, давай. Ё-моё, қазір көреді, көреді, тез, тез. Ұшып жерге кіріп алу керек тез. Ақырын, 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 давай, давай, давай. Давай, қазір тұрайық. Опа, тұрдым. Ух, көрмей қалды. Есік, қазір жүгіріп өтемін. Болды. Қазір Мирға магазин іздеу керекпін. Ол алыста ма, жақын ба? О, «Мир». Мынау ғой атым. Опа, қазір есік жабайық. О, міне, төрт краскалер болды. Төрт дөңгелек алайық. Аха, дәл сондай. Мхм, мхм. Опа, мынаны алам. Мына двигатель, глушительді алам. О, моторды алам. О, екі фарды алам. Артқы фар ол жөндеушіде бар. А то оранжевый краска танимын ба? Жасыл краска танимын. Ой, ақ жасасақ та. Иә, ақ танимын, болды. Сатушы, төрт дөңгелек алдым, и потом ақ краска, мотор, глушитель мотор. 10 000 теңге. Менде 10 000 теңге жоқ. Мән жарты ақша. Қағазға бере салыңызшы. Жарайды, аты кім? Миколала. Жазып алыңыз. Мен мына гараждардың қастарында тұрам. Көріп алыңыз. Болды. Ақ красканы салып беріңізші. Жарайды, қазір салып беремін. О, ё-моё. Ауыр ғой мына краска. Туф, мына адамдардың көзінше түспеу керек, түссе, сразу құлайды. Жүгіруге келмеймін. Мына үйлердің артына есік бар ма, қазір көріп алайыншы. Опа. Есік бар ма мына жақта? О, есік бар. Уф. Е, бағана не үшін бұлай істемедім? Йо, жарайды. Болды. Болды, көрмеді мені. Көзі соқты ма? Көрмейтін. Болды. Ақырын кете берейік. Йо, ауыр ғой. Қазір жөндеушіге сразу барып аламын. Жөндеушіге. Гараж. Оп, да ё-моё. Уф, ё-моё, ауыр ғой. О, о. Уф, мына машинаға ақ краскамен болса, төрт дөңгелектермен болса, мотормен болса, екі күшті болады. Қазір тез барып алып айту керекпін жөндеушіге. Туф, алыс қой үй. Жақында істеп алмай ма? Мынау не, дәу шөп? Жарайды. Болды, қазір тек мына жөндеуші. А, үйі қайда болған оның? Да, ұмытып қалдым. А, иә, былай болды ғой. А то оңға қазір бұрылам. О, мына ағашты білемін ғой. Міне, жақын қалды. О, білем. Болды, қазір. Жөндеушіні аяқта ғой, 100%. Жөндеуші, келдім. Мен жоқ.